Сәлеметсіздер ме, құрметті оқырмандар, каналға қош келдіңіздер. Бүгін Google-дың жаңа мүмкіндігі, видео жасау мүмкіндігі, соған тоқталмақшымыз. Ол үшін міне Google-дегі мүмкіндіктерді таңдаймыз барлар және Google-да. Осының ішінде міне Widgets деген бар. Осыны таңдаймын. Міне келесі бет ашылды бізде. Бұл жерде байқасаңыздар бірінші басында міне горизонтальный, вертикальный, квадрат деп тұр. Жұмысты бастау. Енді бұл жерде сіздерге видео қандай өлшемде керек? Горизонтальный керек па, вертикальный керек па? Мен соны таңдайтын боламыз. Енді әр таңдаған сайын әр қайсысындағы өзгеріп отыр, пустой файл Widgets дейді. Енді маған керек горизонтальный таңдадым. Мына жерге View 3/1 деген таңдаймын, бірінші тұрған. Новый мүмкіндік деп көрсетіліп тұр. Енді міне осы жерге өткеннен кейін біз білеміз, кез келген жүйемен жұмыс жасаған кезде біз промпт арқылы жасаймыз видеоны, Сол ішінде мына жерге біз қазір видеоға промпт салатын боламыз. Менің міне өлшемім көлденеңіне орналасқан. Мен енді алдын ала дайындап қойған промптты әкеліп қазір осы жерге салатын болам. Мына жерге әкеліп промптымды саламын. Қазір бірге көретін боламыз. Енді бұл менің қолданайын отқанымда тегін мүмкіндігін қолданайын деп отырмын. Бұның ақыл нұсқасы да бар. Тегін мүмкіндіктің жұмыс жасау несі шектеулі. Қазір мен белгілі бір неде ғана жасап үлгеремін қазір суретімді. Сол себепті де қазір бірге көретін боламыз. Ал промптты салып болдым. Енді мына жердегі астындағы промптты орындауға жібереміз. Видеоклип орындалып жатыр. Пайызы көрсетіліп тұр. 100% толады. Ары қарай қалай жұмыс жасайды көрсететін боламын. Бұл жерде тағы бір ерекшелік деп айтуға болады. Біз бұрын басқа жүйелердің жұмыс жасаған кезде, видео жасаған кезде бөлек-бөлек кадрларды жасап аламыз. Сосын бәрін капкодта біріктіріп жүрдік. Бұл жердің ерекшелігі деп айтуға болады. Барлық кадрды жасап алып, бірден автоматты түрде барлығын бірден бір сақтап алуымызға болады. Дайын видео күйінде сақталып шығатын болады. Бұл бір ерекшелік деп айтуға болады. Бірақ енді қазір жасау мүмкіндігі шектеулі. Белгілі бір уақыттан кейін бізге шектеу қоятын болады. Кадрларды экономдап, мысалы бір мүмкіндікпен жаңа немен жасап шығуға болады. Міне ендегі қазір мен мынаны қазір саламын, үстіне шерттім, мына жерге орналасты. Қарасаңыздар, міне өлшемі кішкентай болып тұр. Ставить деймін. Міне, енді қазір шертіп тыңдап көреміз. Менің бірінші несі жасап шықтым. Міне осындай қылып барлық видеоны жасап алатын боламыз. Жасап алып болғаннан кейін барлығын сақтаймыз. Сақтаған кезде мен бірінші кадрда болдым ғой. Екінші кадр бар үшін плюсті басам. Екінші бетім ашылды. Осы жерге мен екінші кадр жасайтын боламын. Сіздермен бірге екінші кадр жасап көрсетемін. Сосын ары қарай мүмкіндігін көрсететін боламын. Менің кадрым бірнеше бөліктерден тұрады. Сол себепті мен барлық бөлігін көрсетпей-ақ, мен қысқа екі кадрдан кейін сіздерге қазір сақталу жолын түсіндіріп өтетін боламын. Промптымды апарамын да көшіріп қоямын. Енді басында мен промптым қойып тұрған, басында промпттың бәрінде болсын деген жері бар ғой. Сол жерімді алып тастап, екінші ғана кадрды орналастырып отырмын. Қайтадан орындауға жіберемін. Мына жерде бірінші кадр менің тұр, астында екінші кадрым орындалып жатыр. Дәл осылай қылып барлық кадрларымызды бірінен соң бірін орындап алатын боламыз. Сосын барып сол орындалған кадрымызды біз біріктіріп сақтап алатын боламыз. Бұл бір күшті мүмкіндік деп ойлаймын. Тек қана шектеулі ғана несі. Толық неше видео екендігін жасап отқан кезде көрсететін боламын.
менде әзірге екінші кадр жасалып отыр. Осылай қылып бәрін жасап алып, сосын бірден сақтап алатын боламыз. Егер де сіздерге видео ұнап жатса, каналға тіркелуді ұмытпаңыздар. Міне, екінші видеом пайда болды. Міне, вставить. Міне, мына бірінші кадрым. Қазір басына бастап қоссақ, екі кадр бірінен соң бір автомат түрде қосылады. Не келесі үшінші бетімді ашып аламын. Дәл осылай қылып, барлық бетімді істеймін, бірінен соң бірін салып шығамын. Салып шыққаннан кейін қалай сақтаймыз, е? Мына жерге алып барамын, мына белгі тұр ғой. Соған алып барамын да, міне скачать как mp4 деген тұр, е? Міне осыны таңдаймын. Сол кезде менің мына жердегі салған кадрларымның барлығы бір кадр болып сақталатын болады. Ал бөлек-бөлек сақтаймын десеңіз, әр кадр жасап отырып, шетінен сақтап отыруыңызға болады. Ал мынандай қылып, барлығын бір кадрмен сақтап алғыңыз келсе, барлығы жасап болғаннан кейін, міне скачать как mp4 дегенді басатын боласыздар. Міне. Егер де сіздерге видео пайдалы болса, каналға тіркелуді ұмытпаңыздар. Каналды бөлісе отырыңыздар.